Актіні дайындау және ресімдеу тәртібі. Кез келген өндірістік оқиғаны, не фактіні, немесе іс-әрекетті актімен ресімдеуге болады. Ендеше акт дегеніміз не? Бұл белгіленген фактіні, бұрын болған немесе қазіргі уақытта орын алған оқиғаны растайтын құжат. Мазмұны мен мақсатына сәйкес бірнеше түрге бөлінеді. Тапсыру, қабылдау актілері. Мұнда орындалған жұмыстарды, объектілерді, материалдық құндылықтарды, істер мен құжаттарды қабылдауға және тапсыруға байланысты актілер жатады. Қарап тексеру актілері. Қауіпсіздік техникасының, өртке қарсы қауіпсіздіктің, еңбек жағдайларының жай-күйін, қызмет нәтижелерінің сақталуын тексеру мақсатында жүргізетін актілер. Сынақ актілеріне үлгілер, жүйелер, технологияларды сынақтан өткізу актілері жатады. Ревизиялар мен түгендеу актілері, авариялар мен жазатайым оқиғаларды тексеру актілері, қол қоюдан бас тарту туралы актілер және тағы басқалар. Әрине, актілердің толық тізімін беру мүмкін емес, себебі кез келген оқиға не әрекет актімен ресімделуі мүмкін. Құжаттың акт ретінде тану үшін басты талап бұл оны жасау тәртібін сақтау және дұрыс ресімдеу. Қандай да бір құжаттар сияқты актте заңды күшін қамтамасыз ететін міндетті мәліметтерге ие. Оған қойылатын талаптар Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысында жазылған. Акт жалпы бланк негізінде ресімделеді. Ал ұйым ішінде жасалған және оның шегінен шықпайтын актіні жұмыс беруші өзі әзірлеуге құқылы. Бұл жағдайда құжаттағы барлық міндетті реквизиттердің толтырылуы қажет. Мынадай реквизиттерден тұрады. Қазақстан Республикасының елтаңбасы, немесе логотип бейнесі, ұйымның ресми атауы, құжат атауы, датасы, актінің нөмірі, шығарылған жері, бекіту грифі, қажет жағдайда. 8-ші мәтін тақырыбы, мәтін және қолы. Актілердің алуан түрлігіне қарамастан, акт жасаудың бірқатар стандартты ережелері бар. Ең бастысы, кез келген актіге бірнеше адам, кем дегенде 3 адам қол қоюы керек. Бұл объективтілікті қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондықтан актінің негізгі мақсаты комиссия қызметін белгілеу. Комиссия тұрақты жұмыс істейтін немесе уақытша болып құрылуы мүмкін, және ол бұйрық бойынша құрылады. Акт өзінің құрылымы бойынша кіріспеден және айқындаушы бөліктен тұрады. Актінің басында комиссия құрылғаны көрсетіледі, және оны жасауға себеп болған іс-шараға қатысушылардың барлығының тегі мен лауазымы әліпбилік тәртіппен жазылады. Әрі қарай мәтінде оқиғалардың хронологиялық сипаттамасы беріледі. Әдетте акт жағдайдың дамуын сипаттайтын фактілерді ғана көрсетеді. Кейде соңында құжатқа қол қоятын адамдардың тұжырымдары мен ұсыныстары беріледі. Оқиғаларды ұсыну формалары кесте түрінде де бола алады. Мәтіннің соңында қойылатын қолдардың алдында акті данасының саны мен олардың орналасқан жері туралы мәліметтер көрсетіледі. Одан кейін оған қосымша туралы белгі қойылады. Ең бастысы, құжатты дайындауға қатысқан барлық адамдар, егер олар оның мазмұнымен келіспесе де, құжатқа қол қоюлары керек. Бірақ олардың келіспейтіндігі туралы осы адамдардың ескертулері бар екендігі туралы арнайы белгі жазылады. Ал ескертулер жеке парақта еркін нысанда жазылуы тиіс. Мүдделері актіде сөз етілген тұлғалардың барлығы қол қойып, актімен танысады. Актінің тақырыбы мен мәтіні оның негізгі мазмұнын қамтиды. Бланкіде құжат түрінің атауы, яғни акт өзгермейтіндіктен, актінің тақырыбы туралы сөзімен беріледі. Мысалы, тексеру қорытындылары туралы, жазатайым оқиға туралы. Басқа актілерде құжат атауы жасырын ілік септік тұлғасымен тәуелдік жалға формасында жазылады. Мысалы, бухгалтерлік құжаттаманы қабылдау беру актісі, жою актісі, есептен шығару актісі.
Актілер көбінесе кәсіпорын қызметінің тиісті бағыттары бойынша істермен бірге және олардың көшірмелері жіберілген құрылымдық бөлімшелерде сақталады. Қорытындылай келсек, актілерді жасау кезінде осы құжаттың алқалы, яғни коллегиалдық форматын ескеріп, актінің барлық міндетті деректемелерінің толтырылғанын тексеріңіз. Сонымен тақырып бойынша қорытынды сұрақтар сілтемесі жіберіледі. Сау болыңыздар.